Эпидемиологтар Сауд Арабиясында полиомиелит, қызба, холерасында аса қауіпті жұқпалы ауру түрлері өршіп тұр деп дабыл қағуда. Сондықтан қажылыққа баратын отандастарымыз міндетті түрде менингитке қарсы екпе салдырулары керек. Сондай-ақ маусымдық тұмауға қарсы вакцина салуға да болады. Бірақ бұл кезең күзде басталатындықтан тұмауға қарсы егілу міндетті емес. Көптеген вакциналар адам ағзасына енгеннен кейін 14-21 күннің ішінде мына белсенділігі немесе иммунитет деңгейі өте жоғары деңгейге дейін көтеріледі. Ал енді дегенмен де мына менингококк жұқпасына қарсы вакцинаны сол эпидемиологиялық тұрғыдан қолайсыз мемлекеттерге барудың алдында 10 күн немесе 10 күннен аз емес уақыттың ішінде алса, сол иммунитеттің белгілі бір деңгейі осы азаматтарымызды қорғап қалу мүмкіншілігі бар. Сауд Арабиясына виза алу тәртібінде менингитке қарсы екпе салдыру туралы талап бар. Вакцина алғаны туралы анықтама болмаса елге кіргізбейді дейді имамдар. Бұл алдымен әр адамның қауіпсіздігі үшін жасалады. Ыңғайлы болу үшін еліміздің 5 облысы мен 3 қаласында медициналық мекемелер ақылы менингитке қарсы екпе егеді. Оның құны 20 мың мен 30 мың теңге аралығында. Міндетті түрде олар алу керек. Олар вакцина алмайтын болса, оларды посольство қабылдамайды. Қажылыққа ол азаматтар бара алмайды. Міндетті түрде жаңағы вакцинация олар алу керек. Біз оны қадағалаймыз. Біздің қажылық миссияның құрамында 3 дәрігер бар. Барып, сол олардың денсаулығына, олардың қауіпсіздігі үшін ол біз жауап береміз әрине. Аттанушылар қасиетті сапарға жол жүрмес бұрын алдын ала толық медициналық тексерістен өтулері керек дейді дәрігерлер. Денсаулық жағдайы жақсы болғанда ғана жол жүруге рұқсат етілетіндігін айтады. Ал имамдар Меккеге баратын жамағатқа діни сауаттарын ашып, қажылық амалдарын қалай өткеру керектігін үйретіп жатыр. Сондай-ақ олар азаматтардың аман есен барып қайтуын толықтай қадағаламақ. Бес парыздың бірін орындауға шыққандар 25 тамызда отанға оралады. Жадыра Омаржан, Әсет Құндақбаев, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы.